Қандала осындай диванның тігісінде өмір сүреді. Мына үйді бір рет дәрілеген екен. Содан кейін квартиранттар әлі кетпеді деп шағымданып кетіп қалыпты өздері. Міне, очаг демекші, очаг алдымыздан шықты. Қандаланың өзі. Қоңыр түсті болған соң онша көрінбейді екен. Мына личинкалар болған, осымен тігісті байлап, тігісті бойлап өмір сүреді ғой. Осыларға жұмыртқа қалдырады. Міне, тігісін былай ашып қараймыз. Бұны вообще былай ашып тастамаңыздар, иә? Біреулер бар, былай сөгіп тастайды. Міне, қандаланың қабыршағы қалып кетті. Бұны мынаны сөгіп тастасаңыздар, олар ары қарай кетеді. Сол үшін ары қарай кетпеу үшін осылай тұрған күйінде дәрілену керек. Сосын қандай дәрі пайдаланамыз? Солар бізде YouTube каналда бар. YouTube канал осы TikTok'та статуста, профиль дейді, осы профильден қарасаңыздар, ссылкасы бар. Басасыз да YouTube деген жазуға бассаңыз, ішінде подписка деген жазу шығады. Соны басып тіркелсеңіз, видеоны каналда жоғалтпайсыз және барлық видеоны толықтай көре аласыз. Мына қара іздер солардың нелері. Осында жұмыртқалар осы жерде көбейген. Солай із қалған. Очаг дегені осы бұл. Міне бұл жүр. Мынау мелкилар да бар, бірақ олар көзге жақсы көрінбейді. Міне мелкиларын көріп отырсыздар ғой. Очагы деген осы қандаланың.